Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. 3W.RikaTV.kz сайтында. RikaTV.kz сайтында. Былтыр судың ортасында қалған Вохр мен Махамбет аудандарына биыл қандай қауіп бар? Былтыр бір сыпыра отбасы өзге аумақтарға көшірілді. Қауіпті аймақта тұрып жатқан отбасылардың саны әлі де көп. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары биыл да қауіп бар деп ескерту жасады. Бұл сақтықта қорлық жоқ деген қағиданы ұстану болса керек. Құтқарушылардың айтуынша төтенше жағдай болған жағдайда тұрғындарды эвакуациялайтын орындар әзір. Дегенмен тұрғындар жайбарақат. Қар былтырғыдан әлдеқайда аз. Сондықтан тұрғындардың дені биыл су тасқыны болмайды деген сенімде. Сенгендер сонша ешқандай қан қарекет жасамай алаңсыз отыр. Білмеймін, келіп қалады деп біздер әйтеуір сақтықта отырмыз ғой, әйтеуір не істеймін. Сақтықта отырғанда не істедіңіз? Документтерді дайындап отырсыз ба, әлде құмды алып келдіңіз ба? Қандай дайындық жұмыстар? Енді біз дайындалғанда ештеңе дайындалған жоқпыз, тек судың несін әйтеуір не істеп отырмыз, шығарып дейсіз ғой, вообщем енді қарап деген сияқты. Солай отырмыз ғой. 50% аз дейді жылдағы, меніңше болмайтын сияқты. Деп ойлаймыз е. Құдай біледі ар жағы қалай не болатынын. Қалай дайынсыз ба жалпы деп? Иә, дайынбыз е. Биыл былтырғыдай су таси қояды деп ойламаймын, өйткені мына жіңішкенің бойын тазалады ғой. Сол былтыр сол дұрыс тазаланбағасын солай болды деп ойлаймын. Иә, сол биыл енді алла сәтін салса бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Былтыр суға кетті ма емес? Су кірді ғой, бірақ енді биыл көшіреді деп, үй салып береді деп сөйдеп отыр ғой, енді басқа жаққа мына жерден дамбы салады деп. Жауапсыз ата-аналардың кесірінен жазықсыз балалар зардап шегіп отыр. Облыста 14 наурызда жасөспірім жедел алдын алу шарасы басталды. Кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі инспекторлар полиция бөлімдеріне қылмыс жасаған жасөспірімдерді бала тәрбиесін ұмытқан ата-аналарды жеткізіп жауап алып жатыр. Заречный полиция бөлімінің кәмелетке толмағандар істер жөніндегі инспекторлар күндізгі және түнгі рейдке шығып, ойын-сауық мекемелерді тексеріп, кәмелетке толмағандарды анықтап, Заречный полиция бөліміне жеткізіліп жатыр. Және де Ақтөбе облысының 16 орталығына кәмелетке толмағандарды орналастырып жатырмыз. Және де 23:00-ден кейін түнгі кәмелетке толмағандарды ата-ананың ертуінсіз жүрген кәмелетке толмағандар Заречный полиция бөліміне жеткізіліп, олардың ата-аналарына әкімшілік хаттама толтырылды. Облыстық мәслихаттың этика, заңдылық, жұртшылықпен жұмыс жөніндегі тұрақты комиссиясы кеңейтілген отырысы өтті. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңның мемлекеттік органдарда орындалу мәселесі қаралды. Былтыр өңірімізде сыбайлас жемқорлық қылмысына қатысты 39 дерек тіркелген. Пара алу дерегі көп. Билікті, лауазымдық өкілеттігін асыра пайдалану, теріс пайдалану деректері де бар. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг жүргізіп отыру керек, әрбір мемлекеттік органдар және квазимемлекеттік секторлар сол мониторинг жылма жыл жүргізіп, сол қандай кемшіліктер бар деп осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алуда сол толық дәрежеде өз дәрежесінде өтіп отырған жоқ деп есептеймін. Өйткені өздері жаңағы ішкі талдау жүргізген кезде көп кемшіліктерді анықтай қоймайды, ал енді біз сыртқы талдаумен кіргенде жаңағы сыбайлас жемқорлыққа байланысты тәуекелдерді анықтаймыз. Өңірімізде ана мен бала өлімі төмендеген. 2016 жылмен салыстырғанда былтыр ана өлімі 3 есеге, шетінеген шақалақтар саны 24.13%-ға азайған. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев мәлімдеді. Қазір аймақта 2500-ден астам бала екпе алмаған. Олар негізінен Байғанин, Темір, Хромтау, Шалқар, Мұғалжар аудандары мен облыс орталығының тұрғындары. Ал жүрек қан тамырлары, құрт ауруларымен тіркелгендер саны 2016 жылмен салыстырғанда төмендеген. Тек онкологиялық науқастар саны артып отыр. Былтыр 1599 адам тіркеуге алынған. 2016 жылға қарағанда 151 адамға көп. Аққалаттылар тұрғындарға 2017 жылы 1200-ден астам мамандандырылған медициналық көмек көрсеткен. Бауыр, бүйрек, жамбас, буын ауыстыру оталары жасалды. 11 бауыр ауыстыру, 35-і бүйрек ауыстыру операциясы, 100 тұрғынға тізе буын ауыстыру, 93 буын сан буынның ауыстыру операциясын жасадық, 358 кардиохирургиялық операция.
Ақтөбеде ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтті. Өңіріміздің бес ауданы өз өнімдерін ұсынып, нарықтағы бағадан 10%-ға төмендете сатты. Алға, Хромтау, Қарғалы, Мәртөк пен Қобда аудандарынан 30-дан астам шаруа қожалығы қатысты. Олар тұтынушыларға өз өнімдерін делдалсыз сатты. Жәрмеңкеде барлығы 6000 тонна сиыр еті, 10 тоннадан астам картоп пен көкөніс саудаланды. Қой еті 1000 теңгеден сатылса, картоп бағасы 90 теңгеге дейін төмендетілген. 5 тошка сиыр еті, 5 қой еті, 5 тошка 25 килограмм ірімшік, 80 литр сүт, және 350 килограмм құс еті әкелінді бүгінгі таңда. Қазір сиыр етіне келетін болса, біздер 1250 теңгеден сатылып атыр. Бұл Активинский мясной кластер, біздің якорный партнер Актептің. Қой еті Қарақобда ауылынан алып келінді. Килограмм 1000 теңгеден солаймен жалпы 5-еуінде алып кетті. Ірімшік 2000 теңгеден, сүт 200 теңге, құс еті 350 килограмм алып келінді. 650 теңгеден килограмм. Ақтөбе сейсенбі күні көк мұздың құрсауында қалды. Көлік апаты жиіледі. Облыс орталығының бірнеше ауданындағы көпірлерден көліктер ауып кетті. Тежегіштер әл бермей жолдан шығып бір-біріне соқтығысқандары көп. Қоғамдық көліктер уақытында келмей жұрт жұмыстарына кешікті. Автобустар уақытылы шыққанымен көктайғақтан жүре алмаған, жолдарға құм себілмеген. Ал жауапты мекеме басшыларының айтуынша мұз болып қатып қалған жолдарға құм себу таңғы сағат 4-те басталған. Тұз қоспаларының көлемі 200 тоннадан көп, ал құмараласқан қоспалар 300 тоннадан артық. Қалаумағында себу жұмыстары алдыменде бірінші көпірлерге себілді, орталық көшелерінде, яғни жол қиылыстарына себілді. Жалпы осы жолдарды қысты мезгілде күтіп ұстау жұмыстарына сәйкес, яғни құм немесе тұз себу жұмыстары тек қана жол қиылыстарында, жаяу жүргінші жолдарында, және де көпірлер мен қисық жол өткелдерінде себілетін болады. Осыдан орай қазірдің қала аумағында барлық себілді, сонымен қоса жұмыстар селолық округтерде де параллель жүргізді. Облыстық жедел жәрдем ауруханасында дүрбелең, мұзға тайып құлап, майып болып жатқандар өте көп. Зардап шеккендерді әлсін-әлсін жедел жәрдем көлігімен әкеліп жатыр. Жарақаты жанына батып, өздері жеткендер де бар. Травматологтар бәрін қабылдап үлгермей жатқан соң, өзге бөлімдерден мамандар көмекке келді. Аурулардың санын өздеріңіз көріп тұрсыз. Қазір осының ішінде 100-ге жақын адамдар жүр. Жарақаттың ауырлығына байланысты кімнің жарақаты ауыр болса, соны бірінші қабылдап жатырмыз. Стационарлық емге жатысатын ауруларды жатқызып жатырмыз. Орын жеткілікті. Ешкім бұнда қараусыз қалмайды, назарсыз қалмайды. Бәрінді қабылдап жатырмыз, бірақ халық көп. Соған байланысты біз мына бригадаларды үлкейтіп, көбейтіп, екі дәрігердің орнына 4 дәрігер қойып, травматолог, нейрохирург, жалпы хирургия және де неврологияға байланысты бәрінде біз бригадаларды күшейттік, қазір жұмыс жүріп жатыр. Балабақша маңында көлік тонағандар ұсталды. Ұрылар балаларын бақшаға апаруға асыққан ата-аналардың темір тұлпарларынан ұялы телефон, планшет пен ақшаны қолды қылған. Тәртіп сақшыларының жедел іздестіру жұмыстарының нәтижесінде екі күдікті ізі суымай ұсталды. Автокөліктерді арнайы құрылғымен ашып, ішіндегі жеке заттарын ұрлаған ол телефон, планшет, ақша, тағы да басқа заттар. Қазіргі таңда екі күдіктіні тағы да басқа осындай ұқсас қылмыстарға қатысы бар жоғы анықталуда. Осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізілуде, және де екі күдікті қолхатпен үйлеріне жіберілді. Және де ұрланған заттар тәркіленіп, иелеріне қайтарылды. Қалалық азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімінің мамандары Наурыз мерекесі қарсаңында дүниеге келген сәбилердің ата-аналарына туу туралы куәліктерін тапсырды. Естелік сыйлықтар табыс етті. Олардың нәрестелері 15-18 Наурыз аралығында дүниеге келген. Туу туралы куәлікке өтінішті ұялы телефон арқылы берген. Мобильді үкімет порталының қызметін жыл басынан бері 500-ден астам жас босанған ана қолданған. Бүгін біз Наурыз ұлысының күніне қарсаңында Наурыз күніне біз 10 дүниеге келген сәбилердің ата-аналарын құттықтаймыз. Сонымен қатар сый-сияпатты беруді жоспарлаймыз. Бәріңіз білесіз, Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Машбекұлы Сапарбаевтың бастасымен 2018 жылы сәби жылы болып жариялады.
Наурыз мейрамына арналған басты думан Ақтөбеде Әбілқайырхан даңғылында өтті. Өнер орталық алдында мерекелік шара «Наурызым құт береке» атты театрландырған қойылыммен ашылды. Алаң аумағында 7 киіз үй тігілді. Әр киіз үйге «Мен Ақтөбелікпін», «Туған жерге тағзым», «Бақытты бала мәңгілік елгепілі», «Рухани жаңғыру», «Наурыз жылбасы», «Аналарға тағзым», «Астананың 20 жылдығы» атаулары берілген. «Бақытты бала мәңгілік елгепілі» шаңырағында робототехника, балалар қолөнер көрмесі жасақталған. Әбілқайырхан даңғылы бойы 850 метр ұзындықта кәсіпкерлік субъектілеріне 150 орын бөлінген. Ол жерлерде 4000 литр наурыз көже, 7 тоннаға жуық палау, 7,5 тонна бауырсақ дайындалып, халыққа таратылды. Ұлыстың ұлы күнін көппен бірге қарсы алу үшін көшеге шыққан ақтөбеліктерді аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев құттықтады. Біз енді бекерден бекер Ақтөбе құтты мекен деп жариялаған жоқпыз. Өздеріңіз білесіздер, осыдан 11 жыл бұрын мемлекет басшысы Ақтөбеге келген кезде Ақтөбенің халқының көңілін, ниетін, өңірдің потенциалын ескере келе айтқан болатын. Ақтөбе құтты мекен болады деп. Міне енді Құдайға шүкір деп айтайық, күннен күнге Ақтөбеміздің ажары кіріп, халқымыздың тұрмысы жақсарып келе жатыр. Біз биылғы жылы жылды бекерден бекер бақытты бала жылы деп атаған жоқпыз. Өйткен себебі барлығымыз жақсы білеміз, әрбір мемлекеттің болашағы, дамуы, гүлденуі, өсуі оның балдарына, ұрпақтарына байланысты. Қазір кезденді жалпы жағдайымыз жаман емес, балдарға барлық жағдай жасайтын мүмкіндігіміз бар. Біздің ата-аналардың, үлкендердің ең негізгі міндеті біздің балдарымыз қазіргі заманның талабына сай өздерінің әріптестерінен, достарынан, құрбыларынан кем болмайтын білім алу керек. Олардың спортпенен, өнерменен, мәдениетпенен айланысына барлық мүмкіндік жасауымыз керек. Тойдуман бірлік пен келісім Сулы жасыл гүлзарында жалғасты. Сулы жасыл гүлзарда Наурыз мейрамы биыл алғаш рет тойланды. Халық санында есеп жоқ. Қазақстан халқы ассамблеясы үйі қоғамдық келісім мекемесімен бірге ашық аспан астында ұлттық бұйымдар көрмесін ұйымдастырған. Қолөнер шеберлері жасаған дүниелер мерекеге сән қосты. Ал сахнада екінші вокалды хореографиялық фестивальдің жеңімпаздары мен дипломанттары марапатталды. Гүлзардың ішінде бірнеше шатыр тігіліп, қазан көтеріліп, бауырсақ пісірілді. Жұрт ыстық бауырсақты таласып жет. Наурыз көже палауда таратылды. Әзербайжан диаспорасы Наурызға өз көжелерін ұлттық тағамдарын дайындаған. Әзербайжан мемлекетінің атынан қазақ мемлекетін құттықтаймыз. Наурыз мейрамынан мейрам Наурыз байрамы құтты болсын. Асамыз асық болсын, соғыс болмасын. Елбасымызға денсаулық тілейміз. Тұңғыш президент атындағы орталық саябақта 4 киіз үй тігілді. 2 киіз үйде балалар қолөнерінің көрмесі ұйымдастырылды. 3-ші киіз үйде Ақтөбе футбол клубының жергілікті спорт майталмандарының және облыстан шыққан чемпиондардың жетістіктерін дәріптеу бойынша көрме ұйымдастырылып, олар шеберлік сабақтарын өткізді. 4-ші киіз үйде облысымызға белгілі ұлттық қолөнер шебері Лена Сахариева сабақ жүргізді. Балалар алаңқай орналастырып, балалар үшін түрлі ойын-сауық шаралары ұйымдастырылған. Сахнада жергілікті өнерпаздар концерт қойды. Пушкин атындағы саябақта еңбектеген баладан еңкеген қарияға дейін жүр. 2 киіз үй тігілді. Олардың бірі Ақтөбе көлік, коммуникация және жаңа технологиялар колледжіне тиесілі. Білім мекемесінің ұжымы киіз үйде мерекелік дастархан жайып, тұрғындарға бауырсақ пен наурыз көже таратты. Жиналғандар әуелеген әнге билеп, ақ тілектерін жаудырды. Еліме бақыт тілеймін, аманшылық тілеймін. Мошлық тілей. Бәріне тек мейрамы құтты болсын, әр семьяны бақытты болсын. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді бүгінгі келіп жеткен Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Елімізде молшылық болсын, барлықтарыңызға денсаулық тілейміз. Бәріңізге біріншіден Наурыз мейрамы құтты болсын. Біз балалар шығармашылық орталығынан келіп, біз мына парк Пушкин алаңында концерт қоямыз. Мен бүгін бұл концертте Төреғали Төрәлінің әні «Жүрегім қазақты» айтамын. Бәріңізге де ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Наурыз мерекесі маған әр түрлі ойындарымен алтыбақан және көже тасын бауырсақтармен. Наурыз мерекесі құтты болсын, ақ мол болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын, Наурыз құтты болсын деп ол жатай.
Ретро саябақты да мереке. Ақтөбе медициналық колледжінің студенттері әуелеген әнге салды. Ұлы мерекеге сай киінген қыз-жігіттер ұлттық салт-дәстүрлерден үзінділер көрсетті. Саябаққа жиналғандар аса көп болмағанымен келгендердің көңіл-күйлері жоғары. Өнерпаздар салған әнге қарап қалмай шырайын алып билегендер де бар. Наурыз көже мен тегін бауырсақ мұнда да таратылды. Жаңалықтарды сонымен қатар Ликатова KZ сайтынан оқып көруге болады.